саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз Қазақстан Республикасының қылмыстық құқық пәнінен 20-ші тақырып кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығы. Кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығын қарастыра отырып, яғни 18 жасқа дейінгі қылмыстық бұзушылық жасаған адамды қылмыстық жауаптылығы және кәмелетке толмағандарға тағайындалатын жазалар. Сонымен кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 6-шы бөлімінде жинақталған екен. Сонымен қатар жаза мен тәрбиенің дұрыс сәйкестігі қамтамасыз етуге ұмтыла отырып, мемлекет жасы кәмелетке толмаған жеке басының ерекшеліктеріне, жасөспірімнің өмірінің әлеуметтік, яғни психологиялық аспектілері ескеріле отырып, оларға қатысты қылмыстық жазаны жазалау күшін барынша шектеуді қарастырған. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде қарастырғанда 80-ші бабында қарастырып отырғандай, яғни кәмелетке толмағандардың жауаптылығы, қылмыстық жауаптылығы бұл бөлімнің күш қолданылатын кәмелетке толмағандарға қылмыстық құқық бұзушылық жасалған уақытқа дейін жасының 14-ке толғаны, бірақ 18-ге толмағаны қарастырылады. Қылмыстық құқық бойынша кәмелетке толмағандарға яғни жаза тағайындауы мүмкін, оларға яғни тәрбиелік немесе мәжбүрлеу жаңағы шаралары қолданылуы мүмкін. Осыған сәйкес қылмыстық заңда кәмелетке толмағандарға тағайындалатын жазаның бір қатар түрлерін орындауға, қолдануға шектеулер көрсетілген. Яғни қылмыстық заңда кәмелетке толмағандар деп қылмыс жасаған кезде 14-ке толған, бірақ 18-ге толмаған адамдарды айтады. Ал қылмыстық жауаптылық жалпы негізінде 16 жастан, кейбір қылмыстар үшін, яғни ауыр қылмыстар үшін 14 жастан басталады екен. Қылмыстық жауаптылық тізімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 15-ші бабында қарастырылған. Яғни қылмыстық кодексінің сонымен қатар 6-шы бөлігінде кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығын реттейтін нормаларды талдау жасай отырып, кәмелетке толмағандардың қылмыстық жауаптылығын ерекшеліктерін келесідей бағыттарға, жағдайлармен түсіндіруге болады екен. Ол бірінші, кәмелетке толмағандардың яғни жазаларының жүйесі, сонымен қатар оларға жаза тағайындалудағы ерекшеліктері бойынша қарастырылған, және кәмелетке толмағандардың жауаптылық барысында жазадан босату кезіндегі ерекшеліктері, сонымен қатар ескіру мерзімі, яғни соттылығы өтеу кезіндегі ерекшеліктері менен тәрбиелік сипаттағы мәжбүрлеу шараларының қолданылу барысы қарастырылады. Сонымен қатар кәмелетке толмағандарға яғни тағайындалатын жаза түрлері де қарастырылып өткен. Ол біріншіден кәмелетке толмағандарға тағайындалатын жазаның түрлері белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру, ол бірінші, екінші айыппұл, үшінші түзеу жұмыстары, қоғамдық жұмыстарға тарту және бас бостандығынан шектеу және бас бостандығынан айыру да болып табылады. Кәмелетке толмағандарға белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан айыру бұл 1 жылдан 2 жылға дейін мерзімде қарастырылған. Айыппұл барысын айтатын болсақ, ол кәмелетке толмаған сотталған адамның дербес табысы, яғни немесе өндіріп алуға жарайтын қандай да бір мүлікті айтамыз. Яғни айыппұл айлық есептік көрсеткішпен 5-100-ге дейінгі мөлшерде тағайындалады екен. Сонымен қатар кәмелетке толмағандарға тағайындалатын жазаның түрлері мен шектеріне келетін болсақ, қылмыстық заңда қарастырылған жаза түрлері, жазаның белгілі бір қандай да бір жүйесі құрайтын, жаза жүйесін құрайды, жаза жүйесі деп қандай да бір қатаңдық дәрежесі бойынша белгілі бір тәртіппен орналасқан және сот міндетті болып табылатын қылмыстық заңмен белгіленген, бекітілген, яғни жазалардың түпкілікті ұғымын түсіну керекпіз. Енді кәмелетке толмаған адамға жаза тағайындау, яғни бұл мәселеге келетін болсақ, кәмелетке толмаған адамға жаза тағайындау кезінде Қазақстан Республикасының, яғни жоғарыда айтып кеткендей, қылмыстық кодексінің 52-ші бабында көзделген мән-жайларды ескереді екенбіз. Ол оның өмірі мен тәрбиесі, жағдайлары, психикалық дамуы делінген және оның жеке басының өзге де, яғни ерекшеліктері, сондай оған жақсы жағынан қандай да бір ықпал көрсету, адамдардың ықпалы, сонымен қатар кәмелетке толмағандарға бұл тұста жеңілдететін мән-жайларды да ескере кетуіміз керек. Яғни
бул жер камилекет болмагандардын жеңилдететин маанилери онун өзүнүн ортосу, өскөн ортосу, отбасылык жагдайы, башка да ар түрлүү әлеуметтик экономикалык жагдайларды эскерилип отурат жаза тагайындоо барысында. Сонымен катар бизде камилекет болмагандардын кылмыштык жооптуктан және жазадан босатуу бир тустар да карастырылган. Ол яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 83-ші бабында қарастырылған екен. Қылмыстық теріс қылық жасаған кезде, яғни онша ауыр емес әрекет жасаған кезде, не ауырлығы орташа, алғаш рет жасаған кәмелетке толмаған адамды, егер ол яғни қылмыстық жауаптылыққа тартпай-ақ түзелу болады деген, сот қылмыстық жауаптылықтан босатылуы мүмкін болып, яғни бірінші рет қайталанатын болса, бұл бір ретте жаңа тәрбиелік әсері бар мәжбүрлеу шараларын қолдануы мүмкін. Сонымен қатар қылмыстық теріс қылық немесе онша ауыр емес ауырлығы орташа қылмыс жасаған үшін және бірінші рет сотталған кәмелетке толмаған адамды не оны яғни түзеуге тәрбиелік әсері бар мәжбүрлеу шараларын қолдану арқылы қол жеткізуге болатындығы деп танылатын болса сот жазадан оны босатуы мүмкін. Сонымен тәрбиелік ықпалы бар шараларына тоқталатын болсақ, ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі, яғни 84-ші бабында қарастырылған сот кәмелетке толмаған адамға қандай да бір тәрбиелік ықпалы бар, келесіде бір мәжбүрлеу шараларын тағайындауы мүмкін, ол ата-аналарының немесе оларды асырап алған адамдарға не мамандырылған мемлекеттік органдарында қадағалануға беру. Баланы немесе келтірген зиянды қалпына келтіру міндетін жүктеу, сонымен қатар бас бостандығының шектеу немесе кәмелетке толмаған адамның мінез құлқын ерекше бір талаптармен белгілеу және ерекше режимде ұстайтын білім беру ұйымына орналастыру және жәбірленушіден кешірім сұрау міндеттемесі жүктелу керек екен. Сонымен қатар ол жерде яғни пробациялық деген бақылауды белгілеу кәмелетке толмаған адамға тәрбиелік ықпалы бар бірнеше шарасы бір мезгілде тағайындалуы мүмкін ұрыста. Енді тәрбиелік ықпалы бар мәжбүрлеу шараларының мазмұнына оларны қолдану мерзімдеріне тоқталатын болсақ, ескіру, яғни кәмелетке толмаған адамды ескерту барысында қандай да бір іс-әрекеттері зиянды және оны қылмыстық кодексте бұзушылық ретінде қарастырылатын болса, оның зардаптары түсіндірілетін болса, оны қадағалауға ата-аналарына беру немесе онымен алмастыратын адамдарға беру қандай да бір тәрбиелік ықпалы мінез құлық жасайтын сондай да бір үлкен мекемелерге тапсыру. Сонымен қатар келтірілген зиянды ол орнына келтіру, еңбек дағдыларының болуын ескеріле отырып сол адамдарға жүктелуі қарастырылған. Енді 18 жасқа дейінгі қылмыстық жазаланушылық әрекет жасаған адамды қылмыстық жауаптылықпен жазадан босатудың ерекшеліктері қарастырылған. Ол Қазақстан Республикасы жалпы дүниежүзінде ол гуманизм принципін басшылыққа ала отырып кәмелетке толмағандарды көп жағдайда жаңағыдай мәжбүрлеу шараларын қолданылады екен. Сонымен қоса тәрбиелік әсері бар шараларды да қолданылады кәмелетке толмаған адамға қатысты бірнеше рет қылмыс жасауға, оның ішінде жаңағы орта немесе жеңіл түрі, орта ауыр немесе оның ауырлығы орташа сандықтарда қылмыс жасау, сонымен қатар жаңағыдай тәрбиелік сипаттағы шараларды қолдану жолыменен мүмкіндігі болса қарастырылады екен. Енді жалпы мынандай бір түрлер қарастырылған осы мәжбүрлеу шараларында. Бұл жерде ескертулер ата-аналар мен олардың орындалуы, жаңа балаларды қарауы, бос уақытта болмауы, оның бос уақытынан шектеу және кәмелетке толмағандарды бір қандай да бір арнайы емдеу тәрбиелік мекемеге орналастыру екен. Сонымен қатар кәмелетке толмағандардың жауаптылығы өзге де ерекшеліктермен қарастырылады. Яғни кәмелетке толмағандарды жазаны өтеуден шартты түрде мерзімінен бұрын босату қарастырылған. Бұл түзеу жұмыстарына кәмелетке толмағандарды ғана қолданылады. Яғни босату үшін өтеудің ерекшеліктерге қарағанда бұның мерзімі қысқаша болып қарастырылады. Бұндай өтеудің уақытының мерзімі қылмыстың сипатына, яғни байланысты болып қарастырылған қауіптілік сипатына, зардабына қарастырылып, ол осы тұстардың бәрі қарастырылады екен.
ауырлығы онша емес жағдайда, жоғарыда айтып кеттім, ауырлығы онша емес, ауырлығы орташа жағдайда, ауыр қылмысы үшін тағайындалған кезінде кемінде оның жартысы орындалса, және аса ауыр қылмыс үшін сот тағайындалған жазаның кемінде екіден бірін өтеген жағдайда ол қылмыстық жауаптылықтан босатылуы мүмкін. Енді жеңілірек жазамен қолданылады, ол қылмыстық заңда үнемі қылмыстық құқықта және гуманизм принциптерін пайдалана отырып, біз жеңілдіктердің мән-жайларды үнемі пайдалана отырып ұмтылады. Яғни сонымен бірге қылмыстық жауаптылықты тарту барысында айыптау үкімінің ескіру мерзімі де қарастырылған. Ол 86-шы бапқа сәйкес 18-ге дейінгі қылмыс жасаған адамдар үшін соттылықты жою мерзімдерде тиісінше қысқартылып қарастырылып отыр. Сонымен қатар, егер адам өміріне қосушылықпен ұштасатын болса, сот үкімі тағайындаған мерзімнің жартысын өтегеннен кейін бас бостандығынан шектеуі қарастырылған және жазаның өтелмеген бөлігі кәмелетке толмаған, яғни қылмыстық топ құрамында қылмыс жасаған соттылығы мүмкін, қолданылуы да мүмкін екен. Назарларыңызға рахмет, келесі кездескенше.